Бастаймыз. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, қайырлы күн. Қостанай облысының өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында кезекті брифинг. Бүгінгі өтетін брифингтің тақырыбы Қостанай облысында республика күнін мерекелеу туралы. Спикерлерімізбен таныс болыңыздар. Жұрқабаев Марат Кенжебекұлы, Қостанай облысы әкімі. Ал республика күні 1990 жылы 25 қазанда жоғары кеңесте Қазақстан мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданған күнімен байланысты. Декларацияның айрықша рөлі Қазақстан алғашқы рет өзін әдет ғұрпы салт дәстүрлерімен болашағына деген көзқарасымен бірегей аумақтық субъект ретінде жарияланды. Олай болса, мерекелік күнтізбеде республика күніне қайта жаңғыруға бұл қазіргі ұрпақтың еліміздегі бастауымен сабақтастығын мойындау символы. Мерекенің басты лейтмотиві ел үшін пайдалы бастамаларды жүзеге асыру түріндегі ұлттық біріктіру. Мерекенің жалпы идеологиясы тату, көршілік пен өзара көмек мәдениетті қалыптастыруға бағытталған. Осы ретте біз дәстүрге айналатын және осы күннен әлеуметтік рөлін бекітетін жаңа акциялар іске қосамыз. Елімізде азаматтардың әлеуметтік осал санаттарын қолдау мақсатында жанашыр жүрек халықтың акциясы бастау алады. Және де әр қала мен ауданда таза табиғат, жаппай экологиялық акциялар өткізу аса маңызды. Бұл күндері біз Қазақстан этностары арасындағы патриоттық челлендждер топтамасы арқылы еліміздің мәдениетін алуын, түрлігіне мен ұлтымыздың бірлігін көрсеткіміз келеді. Қазірден өзінде желіде экономика барлық саланың 107 адам осыған қатысып отыр. 25 қазанда өңірлерде қала мен аудандардан барлық орталық алаңдарында халықтық мерекелер, жәрмеңкелер, көрмелер, экспозициялар мен мерекелік концерт және тағы да басқа өткізу жоспарланып отыр. Уважаемые участники брифинга, представители средств массовой информации, по инициативе главы государства Касым-Жомарта Токаева 25 октября объявлен национальным праздником Днем Республики, который будет одним из основных в ежегодном событийном ряде. В связи с этим важно подчеркнуть, что День Республики и День Независимости представляют собой памятные даты с разным смысловым наполнением. День Независимости связан с исторической датой 16 декабря 1991 года, когда был принят Конституционный закон о государственной независимости Республики Казахстан, объявивший страну самостоятельным членом мирового сообщества. День Республики связан с датой 25 октября 1990 года, когда Верховным Советом была принята декларация о государственном суверенитете Казахстана. Исключительная роль декларации в том, что Казахстан впервые заявил о себе как об уникальном территориальном субъекте, имеющем обычаи, традиции и видение своего будущего. Тем самым возрождение Дня Республики в праздничном календаре – это символ признания современным поколением своих истоков и преемственности. Основным лейтмотивом празднования является объединение наций вокруг реализации полезных для страны инициатив. Общая идеология праздника направлена на формирование культуры добрососедства и взаимовыручки. Тут мы запускаем новые акции, которые хотелось бы, чтобы были традиционными. Первое – это по всей стране начинается народная акция «За наш Иржек» по поддержке социально уязвимых слоев категории. И важным является проведение в каждом городе и районе массовых экологических акций под эгидой «Таза табигат». В рамках акции уже сейчас по всей области проходит очистка дворов, улиц, парковых площадей. В городах и районах области организуются семейные акции по высадке деревьев, подготовке к зимнему сезону, последующему уходу в ближайших скверах, придворовых участках. На сегодняшний день в районах и городах, сельских округах проведено более 70 субботников с охватом более 6 тысяч человек. В эти дни через серию патриотических челленджей среди этносов Казахстана мы хотим показать многообразие культуры Казахстана и единство нашей нации. Уже сейчас в сети под эгидой «Сендеп Соғар жүрегім» свои челленджи опубликовали более 100 человек, представители наших этнокультурных объединений. 25 октября в регионах на всех центральных площадках городов и районов запланировано проведение народных гуляний, ярмарок, выставок, экспозиций, праздничных концертов и других мероприятий. На площадках, где имеются флагштоки, будет произведено торжественное поднятие флагов. В информационном поле запланирована серия публикаций сюжетов, которые отражают хронологию знаковых памятных событий. Информационная работа будет выстраиваться, исходя из идеологической и общественно-политической значимости данного дня в истории становления республики. 25 октября еще раз объявлю, что будет праздноваться День Республики. У меня все, спасибо.
Ақпаратыңызға рахмет. Біз келесі спикерге көшеміз. Ерлан Болатұлы, мархабат. Өздеріңізге белгілі, өткен аптада біз осы алаңда қазақ әдебиетінің апталығын өткізу туралы ақпарат жеткізген болатынбыз. Негізгі мына республика күні аясындағы шаралар осы апталықтың аясында басталады. Жалпы өздеріңіз білесіздер, біздің азаттықты аңсаған алдыңғы буын, біздің көрнекті әдебиет өкілдері Ахмет Байтұрсынұлы, Мұхамеджан Сералиннің биылғы жылы мерейтойлары, сол кісілердің шығармашылығынан бастап, бүгінгі біздің замандастарымыз, соның ішінде мемлекеттік сыйлықтың иегері Төлен Әбдік сияқты көрнекті қаламгерлердің мерейтойы осы апталықтың аясында аталып өтеді. Жалпы осы апталықтың аясында біз шығармашылық адамдарына қолдау көрсету нақты бір көріністерін куә боламыз. Оның ішінде Ыбырай Алтынсарин атындағы дәстүрлі балалар шығармаларының республикалық байқауының қорытындысын жариялап, жеңімпаздарды марапаттайтын боламыз. Осы республика күнін мерекелеу аясында бірқатар қайырымдылық іс-шаралар өткізу жоспарланған. Соның ішінде мәдениет ұйымдарының тарапынан бірнеше спектакльдердің көрсетілімі, оның ішінде облыстық орыс драма театрында Наша Камшат спектаклінің көрсетілімі, қазақ драма театрында Сыған серенадасы спектаклі жоспарланған. Білім және мәдениет басқармаларының қолдауыменен карнавал би ансамблі қалалар мен аудандарды аралап, балалар жылы аясында, осы республика күні аясында жүректен жүрекке атты жобаны іске асыруға кірісіп отыр. Өткен аптада осы концерттердің алғашқысы Қарасу ауданында өткен болатын. Жалпы марафон мына биылғы жылы өрттен зардап шеккен Әулиекөл ауданында мәресіне жетеді деп күтіліп отыр. Мына республика күнінің тұжырымдамасына сәйкес осы мереке аясында бірқатар бағыттар бойынша еңбек адамдарын марапаттау, насихаттау, дәріптеу жоспарланған. 21 қазанда ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің, тамақ және өңдеуші өнеркәсіп қызметкерлерінің күні аясында осы сала қызметкерлерін марапаттау жоспарланған. Республика күні аясында Әулиекөлдегі үйлердің құрылысына белсенді атсалысқан құрылысшыларды марапаттау жоспарланған. Сонымен қатар Қостанай қаласында мемлекеттік наградаларды тапсыра отырып мерекелік концерт өткізу жоспарланған. Уважаемые участники брифинга, в соответствии с концепцией празднования Дня Республики Казахстан в области планируется проведение ряда научно-познавательных, культурно-просветительских мероприятий. Во всех государственных библиотеках и музеях подготовлены тематические выставки, экскурсии, музейные уроки об исторической значимости праздника, о вкладе Кустанайца в становление государства, об успехах и достижениях Казахстана. Как известно, мы на прошлой неделе объявили о старте недели казахской литературы и говорили о том, что в этом году отмечается юбилей ряда наших земляков, в том числе Ахмета Байтұрсынова и Мұхамеджана Сералина, которые в своем творчестве отражали именно ценности государственности, о территориальной целостности Казахстана, в целом продвигали идею независимости. Мы уже анонсировали о проведении ряда творческих вечеров, встреч с писателями, поэтами, уроженцами Кустанайской области. В то же время хочу обратить внимание, что в рамках этой недели будут подведены итоги второго республиканского конкурса на лучшие произведения для детей среди литераторов, премия имени Ибрая Алтынсарина. Кроме того, в преддверии праздника запланирован ряд мероприятий, ориентированных на добрые дела, на благотворительность. При поддержке Управления культуры и образования хореографический ансамбль «Карнавал» города Кустаная в рамках Года детей реализует проект «От сердца к сердцу», который проводит благотворительные концерты для детей в городах и районах области. 14 октября первый концерт состоялся в Карасусском районе, завершится марафон в Әулиекөлском районе, пострадавшим от пожаров в этом году. В театрах области состоятся показы спектаклей с приглашением
социально уязвимых категорий граждан на благотворительной основе. Это спектакль «Наша Камшат» о знаменитой нашей землячке Камшат Дуринбаевой в Русском драматическом театре. В областном кукольном театре это спектакль «Нужно быть нужным». И 25 октября в Казахском драматическом театре запланирован показ спектакля «Саган серенадасы», посвященного автору Киевна Шамши Калтаяхову. В соответствии с идеологией праздника в области состоится чествование людей труда, внесших значительный вклад в развитие области и государства в целом. 21 октября состоится чествование тружеников села в рамках празднования Дня работников сельского хозяйства, пищевой и обрабатывающей промышленности. 23 октября в селе Ауликоль планируется чествование строителей, участвующих в строительстве домов для жителей, оставшихся без крова во время пожаров. На торжественном мероприятии, посвященном Дню Республики, состоится церемония вручения государственных наград, а также праздничный концерт с участием лучших солистов и коллективов областной филармонии. Ақпаратыңызға рахмет. Біз олай болатын болса брифингтің екінші бөліміне көшейік, сұрақ-жауаптар бөліміне. Для начала хотелось бы задать вопрос, который ранее уже прислали. Корреспондент информационного агентства «Закон КИЗ» Татьяна Деревянко задает вопрос. Будет ли какое-то дополнительное праздничное оформление городов и населенных пунктов к празднику? Если да, кто будет выполнять эту работу? И следующий вопрос. Сколько средств на это выделено и из каких бюджетов? Будет оформляться символическими баннерами, привязанными к празднованию Дня Республики, но дополнительных средств на это выделяться не будет. В рамках имеющихся бюджетных средств акиматы городов и районов будут предусматривать финансирование из своего бюджета. Дополнительные средства привлекаться не будут. Спасибо за ответ. Коллеги, есть вопросы? Егерде сұрақ болмаса, біз брифингті аяқтауды ұсынамыз. Барлықтарыңызға рахмет. Уважаемые участники, мы завершаем наш брифинг. Спасибо за внимание.